Сәлем достар, сіздермен бүгін мен Бақынұр KZ каналы. Бүгін біз Clash Royale'дан Let's Play бастайтын боламыз. Менің стратегияма келетін болсақ, менде екінші уровеньнің гиганты, бірінші уровеньнің армия скелеті, бірінші уровеньнің гоблині мынандай, бірінші уровеньнің мынандай мушкетері бар. Қазір мушкетерді мына гоблин албастының орнына қоямыз. Жоқ, мына гоблинді мыналардың, мына сүйек, қу сүйектердің орнына қоямыз да в бойды басамыз. Мынау не дейміз? Удачи дейміз анаған, брат емес, оған удачи кетеді, бізге удачи кетеді. Спасибо дейді. Орыс қой, короче. Спасибо или қазақ, раптор или ағылшын. Бұл да ағылшынша тіл болады ғой негізі. Менің өткен видеом 4-ақ просмотр жинады. 0 лайк. Лайк басып отырайық. Осылай менің активностім түсіп кетсе, мен ютубтан кетем дей ма? Иә, шынымен де кетуі мүмкін менің ютубтан. Себебі менің сыбығым бар. Мен енді апталап видео түсіретін болармын. Бля, жеңілдік қой, короче. Мойындай салайыншы, жеңілдік на. Жеңілдік на. Жеңілмедік, короче. Айтты, әне нахуй жеңіл. What the fuck? 8-ақ. What the fuck? Сучка мал, әкеңнің аузы. Албасты қотақбас. Ана иық қатынды, көттерін қыспайтын ғой. Малдар, малдар, малдар ай, мал десе ғой малдар ай. What the fuck дейді ғой көбір. Simplex дей ма? Simple. Сағат неше болыпты? Қазір тоғыздан он кеткенге дейін түсіре тұрайын мен видеоны. Қазір папа келеді. Былай істейміз, былай істейміз, мына жерге қарай. Бля, текке жүрдім мына жаққа қарай. Бля, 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 бля. Жеңілдік қой, короче, айтайын. Сіздеріңізге айтайын. Барлығын айтайын, осы көріп отқандарыңызға. Жеңілдік, жеңілдік. Мен дұрыс ойнай алмаймын бұл ойынды, енді ғана қосылып жатырмын. Өткенде ғана қосылғанмын. Негізі. Анда біреулерді, чорттарды жеңіп, соларды ғана ғой. Приватный сервер скачать етіп алған, бірақ ол менде произошла ошибка, произошла ошибка деп шыға береді. Ол неден екенін маған комментарияға жазып кетіңіздер. Жеңілдік, жеңілдік, жеңілдік. Бұл ойында. Ал мына настройка мынандай, мынандай, андай, андай, мынандай. Мынаны алайын дегенмен алынбайды маған. Албасты ешак. Блядь, мына арена 2-ға тез жету керек мына. Қашан жетемін мына? 400 деймін. Қайда кетті? Варварский арена. Игровой пекка. Игровой домик пекка. Енді тағы да атап шықтым да. Мыналарды. Блядь, нахуй мына сундуктарды ашылмайды, не? Тез ашылмай ма мына сундуктарды да жеп қойдым да. Тағы да төбесте мен. Фу. Аты фу екен ғой, фу. Ей, фу дей ма? Фу. Бля, принц шықты. Принц, принц шықты, принц, принц, принц. Мә, нахуй, принцті біреулермен талдырып жіберген ғой уже. Жақсы болды негізі осы принцтерді. Маған принцтер күн ол деймін. Мына жаққа қарай былай істейміз, мынаны былай істейміз. Мен видео монтаждамаймын. Мен видео монтаждамаймын. Монтаж ұзақ уақыт кетеді, на? Компьютермен істейін келсем, на, компьютерде жоқ ол программа. Бля, өлді, нахуй. Албасты өлді ғой, на. Аямайсыңдар ма? Жоқ жерге атып жатыр, ай, бля. Жаман. Жоқ жерге атып жатыр ма? Күлме досқа кедер басқа деген сияқты. Мынау кәдімгідей. Бірақ ол менің досым емес. Ес, біреуін алдық біз олардың. Тың, баң, баң, баң. Деген сияқты. Мен ана реакция туралы айтпай ақ қояйыншы. Ешқандай лайк жоқ, ешқандай дизлайк жоқ. Жай ғана просмотр бар. Көкпенледік. Мен каналыма не қойғам? Қалсата. Өй, андай не болады ғой? Аватарканың қасындағы шапка, я шапка қойғам, бірақ андай видео деген шықпайды. Неге екенін білмеймін. Каналы барлар жазып кетіңіздер. Өтініш, өтініш, өтініш. Враг дейді. Врач қой анау негізі, дей ме? Эй, трек дискотека. Сучка, это трек. Мега, мега, хетта трек. Дискотека. Мынау принцтің де мықты әкеңнің аузы. Жеңіле шығар мені. Мен жеңілдім деп айтуға болады, дей ма? Дей аламын мен. Жеңілдім мен айтайын. Сіздерге айтарым бар. Мен принці бар адамға неге мен жолығам мен? Айтыңдаршы. Әне на, конец боя дейді. Жеңіліп қалдым. Ойнай алмаймын осы ойынды. Қиын. Осы видеоны аяқтаймын, достар. Жеңілдім мен. Өзіме де өкініп, жаман өкініп тұрмын. Сау болыңыздар.